Астанада жаңа қаржылық институты ашылды. ITS көп жақты қаржы алаңында сауда саттық басталды. Бұл шығыс пен батыстағы ең үлкен нарықты байланыстыратын уақыт жағынан инвестиция жасауға ыңғайлы платформа болады дейді мамандар. Қаржылық институт Астанада халықаралық қаржы орталығының қатысуымен ашылды. Көп жақты сауда алаңы деген биржа емес. Өйткені биржада компаниялар өздерінің құнды қағаздарын шығара алады, яғни капитал тарта алады. Ал сауда алаңында инвесторлар бір-бірімен саудаласады. Сонымен қатар енді арав инвесторлары АЭКС-ке тікелей инвестиция жасай алады. Араб инвесторлары біздің АЭКС-та бар құралдарға инвестор ретінде тікелей келе алады. Және керісінше біздің инвесторлар ADX-тағы жаңағы құралдарға, қаржы құралдарына инвестиция сала алады. Ең бастысы, бұл жерде біз екі листинг жасамаймыз. Мысалы, қазіргі көбінесе компаниялар Лондонда листинг жасағанда, олар ADX-та да бар листингі, Лондонда да бар. Лондондағы инвесторлар өздерімен өздері саудаласып отады, біздікілер өздерімен өздері. Яғни біз нарықты екіге бөліп тастадық. Ал Табаду оны бөлмейді. Яғни араб инвесторлар керісінше AX-қа келеді, осында сауда саттық жасайды.